Ойбай, мыналар артымнан жетіп қапты ғой, мына титандар, а. Қой, қашайын, а. Ей, Леви. Так, есік ашық екен. Е, Леви, Леви, оян, Леви, Леви. А, не болды, Эрен? Оян. Басымнан ұрып жіберген несі менің? Леви, тұр. Тәтті ұйқымда болып жүрдім ғой тегі. Не жағдай болып қалды тағы да? Сен ар жақта титандар келді қайтадан. Қандай титандар? Бронированные және де тағы да басқа қасында. Жоқ, олар Титандар қайтадан өте біздің артымыздан іздеп келді ма, не? Дәл солай. Тәп, қап бәлем, дала деген әлі Сиган қараңғы Сина. ғой сен. Ә, Сиган Сина деген стенада құлады енді, мә, стена қалмады. Так, онда тез арада бізге стеналарды құру керек. Так, а, ох, ё-моё. Аламыз. Так. Мәссаған, так. Мынау есік алдының бәрі не болып кеткен? Эрен, қайдасың? Міне. Так, мына жақта неге қанның иісі шығып тұр, мен түсінбедім. Ё-моё, бұл не қандар тағы да? Бәлкім, менің қаным шығар, білмеймін, белгісіз. Ауру сезетін уақыт емес. Ой, ей, егер сен ауру Титандарға. болсаң, онда сені емдеу керекпіз ғой, Эрен. Сен Жарайды, білесің, менсіз сен- өмір сүре алмаймын, сенсіз өмір сүре Титандарға алмайтынымды. қарсылық беру керек енді бірдеме. Так. Леви. Жүр, мына қандар не болды екенін көріп келейік та. А, так, мына жерде Түгел. Ей, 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 Эрен, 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 қаш, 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 тоқта, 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 тоқта. Ё-моё, бұлар өзі нешеу? А, үшеу ма? Жүр, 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 үйге кір, үйге кір, үйге кір, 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 Эрен, тез, тез. Олармен атысудың қажеті жоқ олар. Так, бізде сандықта не бар екен? Так, аяқ киім. Так, астымызға киетін шалбар. Брат, киіп ал бұны, әйтпесе қазір біз жарақаттанып қалуымыз мүмкінбіз. Так, мына жақта, мына жақта элитра бар екен, қанатымызға киіп алатын, бірақ бұл әлі Мылтық алып алдым мына жерден. Так, жарайды, мылтық алып алдым. Ә, так, бұлар қайда екен әлі? Мына элитраны Так. артқа тағады ғой. Жо, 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 мынаның түрін қараңдар. Жоқ, мынаны біз өлтіру керекпіз біз. Эрен, не істейміз? Бізде басқа амал жоқ қой өлтіретін. Ата аламыз ба бұларға? Так, білмеймін. Ә, жоқ, мынаның ішінде оқ жоқ қой. Қап бәлем, тағы да бізге оқ алып келу керек болды ғой магазиннен. Так, есік жабайық. Так, бізде ар жақта аттар бар еді ғой, бірақ ол аттарды әлі үйрету керек еді ғой. Ё-моё, қап, кішкене кешігіп қалдық біз, Эрен. Не істесек болады тек? Амал жоқ, амал жоқ. Так, Ал, жарайды. Леви, Не болды? Енді таңды күтейік, сосын таңнан кейін бірдеме қылармыз. Леви, Так, сен маған көмегің қатты керек болады. Білем ғой, білем. Сен мен төбелеске дайындашы, өтініш. Төбелеске дейсің ба? Иә, титандарға қарсы тұру керек маған. Өзің енді капитансың, воен Жарайды. корпусының капитанысың. Қарсы тұру, қарсы тұруын қарсы тұрамыз ғой, брат, бірақ та бізге көптеген автоматтар керек және де стена керек, әйтпесе мына титандар бізді мыжып өлтіретінін білесің ғой. Так, бұлар қаяққа кетті? Жарайды. Ей, Эрен! А? Бұлар, атака титандар, қаяққа кетіп қалды? Так, бұлар бір жақта тығылып отыр ғой деймін, брат. Тоқта, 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 тоқта. Жүрші, жүрші менің артымнан, жүрші менің артымнан. Адамдар іздеп кетті ау. Білмедім, білмедім. Так, мына қандар, мына сендердің, сенің қаның емес пе екен мынау? Так. Білмеймін. Ей, ей, қаш! Бұл не ол? Ойбай. Адамның трупы жатыр. Мәссаған. Ё-моё. Титандар. Мына титандар не деген жауыз екенін енді ғана байқадым. Масқара, масқара. Так, қазір бұл Егер артымыздан шығып адамзат- қалмасын қазір. Кет, үйге барайық. Жоқ. Леви. Жоқ, жоқ, жүрші, мынаны біз зерттеу керекпіз ғой, Эрен. Так. Ё-моё, мынаны қара, мынаны атака титановтар аямай өлтіріп кетіпті ғой. Қайсысы? Маған қара да, Леви. Не болды? Леви. Неге судың ішінде тұрсың сен? Су мұздай ғой, шықсай судан. Ауруымды сөйтіп басам. Мынаны қара, мына жаққа хат қалдырып кетіпті. «Атака титанов», — дейді, «мы снова здесь, теперь не остановите нас», — дейді. Е, мына титандар сауатсыз екен еді, а не остановите, не остановите болады нас. Эх. Ё-моё, так, бізге дереу түрде қашу керек, жүр. Так. Ей, Леви. Бізге осы түнді бір амалмен, в общем, өткізу керек болып тұр ғой, әйтпесе біз ертесі күнге дейін тірі қалмайтын сияқтымыз. Ертесі күні сен, Эн, сенің мақсатың мына жақта мына жылқы ма? Так, екінші жылқымыз қаяқта біздің? Так, қап, ол да қашып кетпейтін кезде қашып. Короче, Эрен, сенің мақсатың ертең таңертең тұрып, егер де аман есен қалсақ, мына жылқылардың барлығын үйретіп қойсаң, ертең азанда жолға шығып кетуіміз мүмкін. Біз жолға шығып кету керекпіз біз, әйтпесе мына атака титановтар біздің артымыздан қалмайтын сияқты. Мен бір Леви. жерді білемін, ол жақта көптеген халық тұрады. Сол жер, в общем, безопасный, яғни кішкене қорқынышты емес және де безопасный, өзің түсініп тұрған шығарсың, иә. Ол жақта, дос, үлкен стена тұрады, кәдімгідей үлкен стена тұрады ол жақта. Эх, жүр, Эрен, үйге кірейік. Қазір айтсам болды. Так, бізге Леви. бірақ та, ау, айта ғой. Е, жарайды, ештеңе. Айтса енді. Басым ауырып тұр, ертең әңгіме жалғастырайық. Неге қазір айт? Болмайды қазір. Мен әйтпесе түні бойы ұйықтай алмай шығамын. Так, мына терезелердің бәрін жауып қояйықшы, әйтпесе қазір атака титановтар Мына біздің көзімізге титандарға көрініп қалса. қарсылық беру керек, а то болмайды. Әрине, қарсылық береміз біз. Артымыздан бірімізді жібереді онда. Біз уже неше Бағана досымыздан айырылдық. Айтпашы, бағана екінші жылғы қайда кетті дейсің бе? Иә. Оны дәл көзімше алды да, түсін шоқып тастады ол соққымен. Ё-моё, ар жақта күлкім келеді да, жылағым да келеді. Түсінбедім. Бар ғой. Оны сонда титандар жеп қойды ма, не? Жегенде түсін шұқыды. Не дейсің, мен түсінбей тұрмын, айтсай кәдімгідей, Эрен. Тісін шұқыды.